Шымкент қаласының полицейлері кісі түні оқиғасын ізін суытпай ашты. Тәртіп сақшыларына Самал 3 шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұраған. Ол азаматшаны көшеден кетіп бара жатқан жерінен ұялы телефонын жас жігіттер тартып алған екен. Оқиға орнына келген полиция экипажы көпке созбай екі жеткіншекті ұстады. Өзіміздің бақытта қызмет атқару барысында осындай хабарлама түсті бізге. Сотқа ұрланған жайлы жедел түрде келдік. Осы жерден потерпевшіден болған оқиғаны алып, күдіктілердің жас шамасын біліп, жедел түрде осы төңіректі аралап, мына екі азамат, жас өспірім азамат ұсталып тұр күдікті. Ұсталғандардың бірі ұялы телефонды мен тартып алғаным жоқпын, танысын беріп кетті деп отыр. Иә, сіздің қалтаңызда тұр. Иә, қалтаңызда. Соны беріп кет жаңа. Қан жолдас болдыңыз. Білмей таппай қалдым. Сіздің қатысыңыз жоқ болса да? Қатысы жоқ. Енді мәселенің мән-жайын толық тексеру үшін полиция қызметкерлері жас жігіттерді жергілікті полиция бөліміне алып кетті. Шымкентте 24-ші және 26-шы ақпан аралығында жасөспірім атты алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Оның барысында жергілікті полиция қызметінің ювеналды полиция тобының инспекторлары жасы кәмелетке толмаған жеткіншектердің түнгі сағат 10-нан кейін ересектердің немесе заңды өкілінің ертуінсіз көшеде және ойын сауық орталықтарында жүрмеуін қадағалайды. Осындай рейдтің барысында Шымкенттегі ойынханалардың бірінде отырған 3 жеткіншек анықталды. Шымкент қаласы Еламан көшесінің бойында орналасқан Заңғар ойын сауық орнында 3 жасөспірім анықталды. Қазіргі таңда 3 жасөспірімнің ата-анасына, яғни заңды өкілдеріне әкімшілік құқық бұзушылық туралы жауапкершілік туралы хаттама толтырылып жатыр. Полиция қызметкерлерін көре сала сол ойынханаға жеткіншектердің ата-аналары мен туыстары жүгіріп келіп жиналып қалды. Оған қарамастан инспекторлар жеткіншектердің ата-аналарының үстінен әкімшілік хаттама толтырып жазаға тартамыз деп отыр. Бұған қоса жасөспірімдерді ішке кіргізген ойынхананың әкімшісі де жазасыз қалмайды. Заңғар ойынханасының администраторына Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзушылық кодексінің 132-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылатындығы туралы әкімшілік хаттама толтырылып жатыр. Қазір бұл істі полиция қызметкерлері тексеруде. Тағы бір жеткіншек Жаңаталап елді мекенінде анықталды. Жасы 16-дағы бозбала түн ішінде көшеде кетіп бара жатқан жерінен инспекторлардың назарына іліккен. Сұрау барысында ол тек дүкенге шықтым деп отыр. Түнгі уақытта ма магазинге шыққаным дүкенге? Мектепте айтқан жоқпыз сендерге осындай айтты. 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 Не жүрсің онда? Бір жағдайымды жіберіп қалдым. Мектеп инспекторың кім? Нұрдәулет ағай. Жаңаталап елді мекені Фабричная көшесі бойында жасы кәмелетке толмаған жасөспірім бала анықталды. 2000 жылы туылған. Ол баланың қазіргі уақытта әкесі Алматы қаласында болғанына байланысты Шымкент қаласы кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына жасөспірім баланы әкеліп орналастырды. Бұл жеткіншектің айтуынша әкесі өзге қалада жүрген көрінеді. Енді Шымкентке келген соң ол азамат заң алдында жауап береді деді инспекторлар. Алдағы уақытта жасөспірім баланың әкесі Алматы қаласынан келген кезде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 242-ші бабы 2-ші бөлімімен әкесіне қатысты хаттама толтырылатын болады. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.